Жер дүниені дүр сілкінткен соғыс өртінің сөнгеніне биыл 75 жыл. Небәрі 16 күннен кейін тойлануы тиіс. Айтулы датаны ойдағыдай өткізу бұл жылдың еншісіне бұйырмапты. Десек те, қандай жағдай болмасын, отан алдында от кешкен ел азаматтарын ұмыт қалдырмау болашақ ұрпақтың парызы. Ұлы Отан соғысы кезінде қазақ жауынгерлері ерліктің ерен үлгісін көрсетті. Соның ішінде Шу өңірінен майданға 6620 ардагер аттанса, қазіргі кезде олардың тек үшеуі ортамызда. Тақырыпты толығырақ тілші тарқатсын. Бүгінде бәрі де майдан үшін, бәрі де жеңіс үшін деп атойлаған батырлардың көзі санаулы. Бір айта кетері, күні кеше ғана облыстық баспада жарияланған жамбылдық 8 батырдың есімі анықталды мақаласындағы 8 қаһарманның үшеуі шулық ардагерлері болып отыр. Атап айтсақ, солардың бірі Қонаев ауылының тұрғыны болған Айтқұлов Мұсабек атамыз. Бір туар азамат өз уақытында Совет одағының батыры атағына ұсынылып, бірақ түрлі себептермен дәл осы марапат берілмей қалған көрінеді. Біздің осы Қонаев ауылынан соғысқа 200'den астам адам соғысқа қатысқан. Соның ішінде Айтқұлов Мұсабек деген кісі қатысқан. Ілгеріде сол менің әкеммен құрдас болатын. Қазір кейіннен естіп отырмыз ол кісінің Совет одағының батыры екенін. Жамбыл облысы бойынша 8 адамға Совет одағының батыры деген атақ беріліп, бірақ уақытында небір себептерменен алынбай қалған. Алла қаласа осы паркымыздың Совет одағының батыры Мұсабек атындағы парк деп осы соғысқа қатысқан аллеяны сол кісінің атымен атасақ деген ойымыз бар. Міне, Ұлы Отан соғысында жанқиярлықпен жауға қарсы тұрған ерліктің ерен үлгісін көрсетіп, алайда сол батырлығына сай атағын ала алмай кеткен жанның бірі сержант Мұсабек Айтқұлов. Батыр атамыз 1923 жылы 8 шілдеде Шу ауданына қарасты Қонаев ауылында дүниеге келіп, бірақ балалар үйінде тәрбиеленген. 1941 жылы өз еркімен майдан даласына аттанып, Украина майданының мотоатқыштар полкының қатарында болған. 1945 жылы 2-ші топтағы мүгедек болып майданнан оралған ол ерен ерлік мен еңбек үшін Қызыл Жұлдыз, Еңбек Қызыл Ту, 1-ші және 2-ші дәрежелі Отан соғысы, тағы да басқа орден медальдармен марапатталған. Соғыстан кейінгі тыныш өмірінде Мұсабек ата туып өскен Ленин колхозында есепші, ферма меңгерушісі сияқты қызметтер атқарған. Мен осындай Мұсабек деген атам болғанына қуанамын. Ол атам өте батыр болған. Мен ол атамды бәріне айтып мақтанып жүремін. Мұны алғыс айтамын. Соншалықты батыр болған, өзінің жан жағындағы адамдардың бәріне адал болған және тек қана батырлыққа үйреткен тәрбиелі отбасыдан шыққан. Құдай қосқан қосағы Айтқұлова Зейнеп апамыз 11 бала дүниеге әкелген. 1925 жылы дүниеге келген Зейнеп апайымыз қазіргі уақытта 95 жаста. Ұл қыздарынан 25 немере, 16 шөбере сүйіп отыр. Ол Мұсабек ағаны жақсы білеміз ғой. Ол үлгерде бухгалтерия істеп жүргенде де білеміз. Кейіннен теріскейге барғанда да малдар алып жүріп. Алдымыздағы зор міндет сұрапыл соғыстың сынынан қайыспаған ерліктің ерен үлгісі болып ортамызда жүрген санаулы қазыналарымызға лайықты сый құрмет көрсету. Айта кету керек, ұлы жеңістің 75 жылдығына арналғалы отырған іс-шаралардың басы соғыс ардагерлеріне арналған саябақтар мен ескерткіштерге күтім көрсетіп, жөндеуден өткізу. Игі бастама Шу ауданы Қонаев ауылында да қолға алынған. Фарида Сейілханқызы, Азат Байтемір, 77 News.